Сәлеметсіздер ме, сіздермен бірге мен Сары Мысық. Менің жаңа видеома қош келдіңіздер. Я, бүгінгі видеода біз бір модқа обзор түсіретін боламыз. Я, бұл мод SCP мод. Я, бүгін біз SCP модқа обзор түсіретін боламыз. Я, бұл мод өте көп орын алады. Былайша бұл мод менің телефоным бұл модты онша қатты көтерілмейді екен. Және бұл мод қатты қататын болатын сияқты. Жарайды, онша лайк басып канал тіркеліп кетсеңіздер, біз сразу видеомызды бастаймыз. Так, бұл видеода біз SCP модқа обзор түсіретін боламыз. Бұл модты мен басып алған болатынмын интернеттен. Және SCP модта неше түрлі SCP монстрлар бар. Және бұл мод өте ескі мод екен. Және менің телефоным жарайды, бірақ бұл модта менің телефоным көтермей тұр. Өйткені менің телефоным өте әлсіз телефон, бұны тек мықты телефондар ғана көтереді. Сондықтан менің телефоным шамалдан кейін, көп уақыттан кейін ба, көп модта көтере алмай қатып кетуі мүмкін деген сөз. Так, көріп тұрғаныңыздай мен осы жан жақта SCP монстр бар ма, біреулерді көріп жүрмін. Және өліп қалған адам ба, біреулер жатыр. Ар жақта солдаттар жүр, осыларды өлтіріп тастаған сияқты. Олар кімдер және бұлар не үшін өлтіріп тастап жатыр? Осы да көретін боламыз. В общем, мен осы SCP мод жайлы көп әсерлерден көрген болатынмын YouTube-та. Және сол модты басып алып, осы модқа обзор түсірейін деп шештім. Ал енді біз бастайық. Көріп тұрғаныңыздай, бұл SCP модта өте көп неше түрлі заттар бар, көп монстрлар бар, көріп тұрғаныңыздай. Біз осыларды тексеретін боламыз. Барлығын тексере алмайтын сияқтымыз. Өйткені бұның бәрі өте көп. Сондықтан біз тек кішкенесін ғана тексеретін боламыз. Так, бірінші мыналардан бастайық. Мынаны тексергім келіп тұр, мынаны. Мынау не? Мынаны тексерейік, мынаны. Так, мынау тұрған зат не? SCP база, зертхана ма, сондай бірдеңке, бірақ бұны шығармайтын боламыз. Өйткені егер мен бұны шығаратын болсам, сразу Майнкрафт мені шығарып жіберетін болады. Өйткені бұны менің телефоным көтермейді. Вообще Майнкрафт көтермейді бұны. Так, біз осыларды тексеретін боламыз. Бұлар не екен? Так, бірінші мынадан бастайық. Не болды? Так, мен уже шығардым, бірақ бұнда ештеңе көріп тұрған жоқпын. Келесі осындай бір солдат. А, міне шықты, сіздер қараңыздар, қандай бір мысық көріп тұрмын мен бұндан. Көзі бөртіріп екен. Бұл шамашы, бұл SCP 040 деген біреу екен. Та бұл не істейді мен білмеймін. Та екіншісі бізде бұл әбіш солдат сияқты, ешқандай SCP емес. Көріп тұрғаныңыздай осындай солдат. Келесі де тағы сондай. Та келесі SCP 166. Сондай бір қандай бір түсініксіз біреу. Көріп тұрғаныңыздай адамға ұқсайды бір түрі. Аха. Зертхана сияқты ма, не ғалым ба, сондай бірдеңке. Та мынау енді ең қорқыныштысы, ең SCP-лердің ең қорқыныштысы. Та бұл қандай? Бұл SCP 173. Та бұны көретін боламыз. Мінекей, егер сіз артқа қарап оған қарай берсеңіз, ол сіздің артыңыздан келіп өлтіріп кетеді. Мінекей, уже сразу же аттан да. Та бұл не? Бұны қалай өлтіруге болады білмейді екенмін. Келесін көрейік. Келесі SCP 35. Мінекей, сразу қорқынышты звуктар, скримдер шығатын шығар деп ойлаймын. Та мына солдаттар атып жатыр маған. А, мына жерде тағы бір SCP бірдеңке. Өтіп тастады мына. Бір-бірін өлтіріп жатыр бұлар. Қараңыз, SCP монстр. Тағы бір SCP ұшатын бірдеңке. Так, келесі SCP заттарды тексеріп көрейік. Мынау не екен? Тағы бір жерде қаралар да бар екен. Осы қараларды тексеріп көретін боламыз қазір. Тымақ бар екен, пышақ бір бәле. Так, бұл не? А, біз бұны киіп алдық, достар. Бұны ұстап, еще біз бұны кисек, осындай қараңғы болады. Және біз не істей аламыз? Мына ешқандай қызық көрінбейді. Бір түрлі очки екен. Так, келесі біз SCP автомат. Ол жоқ. Мінекей, осылардың қаралары. Уже қатып жатыр, қарасаңыздар. Да, өйстіп атады екен. Келесі де дәл солай. Бұл да оғы жоқ екен, оқтап қояйық. Да, келесі бізде тамақ. Уже қатып жатыр, достар. Аха, бұны жей алатынбыз, бұл пиццаны. Так, қандай бір SCP-648 зат та, бұл не істейді? Аха, достар, бұл өте мықты зат екен. Қарасаңыз, барлығын біз бір ұлдардан өлтіріп жатырық. Бұлар өлсе, бізге осы еще бұлар өлсе, до конца өлтіріп тастауға болады екен. Мінекей, келесіне болды тағы SCP-500. Бұл не істейді? Та, бұл белгісіз зат екен. Бұлар, бұлардың көбісі онша түсініксіз. Тағы бір қандай бір карталар бар екен. Мынау не, мынау не? Оларды тексеріп көрейік. Аха, бұлардың бәрі осындай бір броня бар екен, жаңа солдаттардың кигендеріндей. Аха, сондай броня бар екен. Келесі бізде қару. Мынау не, тіс щетка ма? Так, бұл бізде не болды? SCP ма? Иә, SCP-603. Бұл белгісіз зат екен. Ал мынау не? Да, бұл да түсініксіз зат екен. Қандай бір карточкалар бар шамасы, бұлар қандай бір есікті ашады деп ойлаймын. Та, енді біз SCP монстр бар, тексеріп берейік қайта қайта. Мыналарды шығарып керек емес бізге. Ой. Так, нелер бар мұнда бізде? Так, біз мынаны, мыналарды тексерген жоқпыз. Мыналарды тексеріп көрейік. Тағы бір SCP біреу. Бұл қандай бір біреулер тазалап жатыр. Мінекей, уже соғыс басталып жатыр. Мыналар уже бір бірін өлтіріп жатыр. Тағы бір монстрлар шығып жатыр. Келесі тағы бір SCP монстр. Ебать, қараңыздар, не деген жылдамдық! Келесіне, келесі шамасы бұлар уже пайда болған, уже көрінбей жатқан сияқты. Болмаса қатып жатыр ғой менде. Мыналар уже бір бірін өлтіріп, а, міне, пайда болып тұр, қараңыздар. Қандай бір өте жеркенішті қып қызыл жүрекке ұқсайтын бірдеңке көздері бар екен. Так, кішкене алыс қарай кетіп қалайық. Так, келесі бізде бұлар уже не шығып жатыр. Просто менде уже қатып, бұлар онша көрінбей жатыр. Қазір уже көрінетін болу керек. Hey, let's use my chainsaw Мінекей, gun to біреу neutralize шықты. 6A2. Бағана ашатын монстр. Мінекей, уже мыналар шықты. Олар да қандай бір қауымдар сияқты. Так, келесі бізде не? Ебать, қараңыздар, қандай бір куаклар шықты, мыналарды өлтіріп жатыр. Да, бұлардың көбісі SCP-лер емес сияқты. Так, келесі заттарды көрейік. Так, келесі бізде мынандай бір зат бар екен. Мынау не тағы? Мынау не? SCP аю, капуста бар, мынандай бар, мынандай бар екен. Так, SCP мынандай монстр, мынандай доктор бар. Так, мынаны көрейік. Қараңыздар, мына жерде бірдеңке жатыр, жоқ болып кетті. Мыналар тағы соғысып жатыр. Так, біреу маған қарай телепорт жасап жатыр, қарасаңыздар. Мені жібермей жатыр, қарасаңыздар, мен кеткен жерім атын. Так, бұны білетін шығарсыздар деп ойлаймын. Бұл ең атақты SCP-лердің біреуі. Бұл SCP қанша? SCP нөл тоқсан алты нүкте төрт. Бұл жылап жатқанда болады. Ашылмаса өтіп келесі бізде қандай бір, а, мінекей, бізде қандай осы білесіз, бұл да осының атақты біреулердің бірі. Так, бұл да қандай бір доктор. Нөл қырық тоғыз екен. Келесін көрейік. Так, келесі бізде соңғы санды. Так, мынау не мынау? Мына сөйлеп жатыр, өзінің атын айтып жатыр ғой бірдеңке. Мынаның көбісі уже пайда болып жатқан жоқ, уже мында қатып жатқан сияқты. Иә, уже қатып жатыр, уже алыс қарай кетіп қаламыз ба, бірдеңке істейміз. SCP 999 деген қандай тіршілік иесі. Мына жақта уже қатып жатқан сияқты, мен әлі ештеңе істеп жатқан жоқ. Жарайды, достар, осымен мен видеоны аяқтайын. Видео уже ұзақ болып кетті. Қалған SCP-лерді көре алмаймыз, өйткені уже бұл мод уже қатып жатыр. Келесі, егер осы видео көп лайк жинаса, келесі бөлім түсіру мүмкін. Және ода көрсетпеген заттарды көрсететін боламын. Ал сіздермен болған мен, Сары Мысық. Сау болыңыздар.